Sırdarya udandagı Bisarık aulunda bayıptı bastamalar jeterlik. Aytalık keler jılı onda ultuk nağıştağı etno ortalık, rämzder alanı boy köteret. Bu jobalardı jüzege asıruğa auldağı Abay Dәулет Серіктестігі ынталы. Abay Dәулет Серіктестігі быйыл 850 гектарға дән сепкен. Компания жыл сайын жерден тапқан несібесін елге бөліп беріп отыр. Соңғы 5 жылда ауылды абаттандыруға 1 миллиард теңгенің үстінде қаржы жұмсаған. Серіктестік егінжаймен қатар мал шаруашылығымен де айналысуда. Күнделікті облыс орталығына ет пен сүт өнімдерін жөнелтеді. Ал бизнестен түскен табыстың бір бөлігін ауылдың дамуына бағыттайды. Облыс әкімі Нұрлыбек Нәлібаев ауылдағы мұражайға арнайы ат басын бұрды. Елді мекенде мемлекеттік бюджет есебінен спорт кешенінің құрылысы жүргізілуде. Бас мердігер SKS Engineering компаниясы. Әлеуметтік нысан жоспар бойынша келесі жылы ел игілігіне беріледі. Еліміздің экология, геология және табиғи ресурстар вице-министрі Әлия Шалабекова жұмыс сапарымен Арал ауданында болды. Теңізді аймақта балық шаруашылығын дамытудың 2021-2030 жылдарға арналған өңірлік бағдарламасы аясында атқарылып жатқан жұмыстармен танысты. Бағдарламаның басты мақсаты балық шаруашылығын дамытып, су маржанын тереңдеп өңдеу, экспорт көлемін ұлғайту. Нәтижесінде 2030 жылға дейін 16 мың тонна тауарлы балық өсіру жоспарланып отыр. Бүгінде Арал ауданында 8 балық өңдеу зауыты бар. Солардың бірі былтырғана іске қосылған Арал Сея Фуд жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің балықты тереңнен өңдеу және пластик қайық дайындау зауыты. Мұнда жылында 4000 тонна балық өңделіп, ішкі нарықтан бөлек шет мемлекеттерге экспортталуда. Алдағы уақытта балық сүйегін кәдеге жаратып, ұн шығару және қайық дайындау жұмыстары қолға алынбақ. Зауыттың тынысымен танысқан вице-министр Әлия Шалабекова мұнан соң Қамыстыбас балық питомнигінде болып, шабақ өсіру процесін көрді. Питомникте жалпы аумағы 163 гектарды құрайтын 11 тоған бар. Қазір тоғандарда тұқы, ақ, амур және дөңмаңдай секілді балық түрлері өсіріліп, су айдындарына жіберуге дайындалуда. Облыс орталығында Атазан күніне орай салтанатты шара болды. Шыйында ел дамуына ерекше еңбек сіңірген сырбойлықтар марапатталды. Салтанатты шарада елтаңба авторы Жандарбек Мәлібековке Қызылорда облысының құрметті азаматы атағы табысталды. Айтулы мерекеде алтын қолды дәрігер, медицина саласының майталманы Болатбек Баймахановқа да облыстың құрметті азаматы атағы берілді. Ол осы кезге дейін 8 мыңға жуық ота жасап, талай адамға екінші өмір сыйлады. Биыл атазаңның 1/3 бөлігі, яғни 33 бабына 56 өзгерту енгізілді. Бұл өзгеріс жаңа Қазақстанның алғашқы баспалдағы болары анық. Рас, заң үстемдік еткенде ғана ел еңсесі биік, сонда ғана әділетті қоғам қалыптасып, кемел келешекке даңғыл жол ашылады. Сондай-ақ салтанатты шарада аймақ дамуына сүбелі үлес қосып жүрген бірқатар азаматтарға облыстың құрмет грамотасы табысталды. Әбділда Тәжібаев атындағы облыстық кітапханада бірінші дәрежелі Барыс орденінің иегері, Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері Жандарбек Мәлібекұлы сыр жастарымен кездесті. Мемлекеттік рәміздер елдіктің, ерліктің темірқазығы. Оны қастер тұту әрбір азаматтың абыройлы борышы һәм мақтан тұтар мәртебесі болуы шарт. Көк аспанда желбіреген байрағымыз еңсесі биік елдің егемендігін айғақтайды. Елтаңба ұлы даланы мекен еткен жұрттың тамыры тереңде екенін көрсеткен нышан. Ал ән нұран көкейден шығып көмейге қонған құр әуен емес. Бұл мың өліп мың тірілген қазақ жұртының жүрек үні. Жандарбек Мәлібекұлы кездесуге жиналған жастарға елтаңбадағы әрбір символдың сырын ашып, мән мағынасын түсіндіріп берді. Автордың айтуынша, тың туындысы 293 еңбектің арасынан үздік деп танылған. Елтаңба 41 элементтен тұрады және әрбір детальдің мағынасы терең. Сәулетші мемлекеттік рәмізді жасау барысында қазақ халқының бай тарихын, салт-дәстүрі мен әдет-ғұрпын, төл мәдениетін және кеңпейілділік пен қонақжайлық сияқты қасиеттерін бейнелейді. Бұл дегеніміз еңсесі биік еліміздің егемендігін айғақтайды. Сәрсенбіде ел президенті Қызылорда облысының әкімі Нұрлыбек Нәлібаевты қабылдады. Аймақ басшысы мемлекет басшысына сыр елінің әлеуметтік-экономикалық жағдайы мен даму перспективалары, инвестиция тарту, мұнай қорының сарқылуына байланысты газ өндіру, жаңа геологиялық зерттеу жұмыстары туралы баяндады. Нұрлыбек Нәлібаев әкім болып тағайындалған сәттен ең әуелі елдегі қоғамдық, әлеуметтік жағдайды оңалту бағытындағы тірліктерді қолға алды. Кадрларды жасақтап, орталықта қызметте жүрген тәжірибе
мүдделі азаматтарды облыстың ахуалын жақсартуға жұмылдыруда. Биыл облыста 9 мектеп, 1 оқушылар үйі, 2 балабақша пайдалануға берілді. 11 дене шынықтыру кешені, 6 мәдени нысанның құрылысы жүріп жатыр. Ел президенті облыс әкіміне аймақтағы әлеуметтік-экономикалық дамуды тұрақты түрде қамтамасыз етуді тапсырды. Өңіріміздің барлық мектептерінде алғашқы қоңырау соғылып, жаңа оқу жылы басталды. Аймақтағы 295 мемлекеттік, 16 жекеменшік мектепте 182 мың оқушы білім алатын болады. Өткен жылмен салыстырғанда оқушылар саны 5 мыңға артып отыр. Сондай-ақ қыркүйектен бастап 1-ші сынып оқушылары үшін ағылшын тілі мен орыс тілі пәндері оқытылмайды. 1-ші сыныпта оқу жылының ұзақтығы 35 апта болып белгіленсе, 2-11 сыныптар үшін 36 аптаға дейін ұзартылды. Осыған байланысты биылдан бастап жаңа оқу жылы 31 мамырға дейін жалғасады. Тағы бір жаңалық: көркем еңбек пәні еңбекке баулу және бейнелі өнері болып екіге бөлініп оқытылады. Ал дене шынықтыру пәнінде оқушылар бұрынғыдай топқа бөлінбейді. Сол себепті 802 дене шынықтыру пәнінің мұғалімі сағатсыз қалуы мүмкін. Жаңа оқу жылы қарсаңында республикалық мектепке жол акциясы аясында міндетті оқу қоры есебінен көмекке мұқтаж отбасы ретінде 31322 бала есепке алынды. Осыған сәйкес тиісті санаттан шыққан отбасы балаларына 37389 теңге көлемінде қаржылай көмек көрсетілуде. Бұл қаржы ата-ананың немесе заңды өкілдерінің жеке есеп шотына аударылды. Білім күні Тасбөгет кентінде қарасты Сабалақ саяжайында заманауи үлгідегі Орда Скул мектебі ашылды. Білім ұясы жеке инвестордың қаржыландыруымен салынған. Бірақ саяжайда тұратын жеткіншектер үшін тегін білім алуға жағдай жасалып отыр. Мұндағы оқушылар осыған дейін облыс орталығындағы мектептерде білім алып келді. Әсіресе қыстың күні қатынап оқудың машақаты көп болатын. Енді мына балақайлар үйден алысқа ұзамай-ақ жайлы мектепте білім алады. Салтанатты шарада облыс әкімінің бірінші орынбасары Серік Қожаниязов балаларды құттықтап, ұстаздар қауымына сәттілік тіледі. Орда Скул мектебі облыста алғаш болып ашылған жеке білім ордаларының бірі. Негізі 2017 жылы қаланды. Бұл аталмыш білім желісінің 4-ші мектебі. Жыл сайын аумағы да бағдары да ұлғайып келеді. Жаңа мектеп 400 оқушыға арналған. Әзірге мұнда 300 бала білім алуға ниет білдіріпті. Олар түске дейін тереңдетілген білім беру стандартына сай оқытылса, түстен кейін үй тапсырмасын ұстазының көмегімен орындайды. Сондай-ақ қабілетіне қарай түрлі үйірмелерге қатысуға жағдай жасалған. Бастысы, мұның барлығы ақысыз негізде жүргізіледі. Жолдаудағы тұздықты тұз күздегі президент сайлауы болғаны рас. Енді ел президенті 7 жылға және тек бір мерзімге ғана сайланады. Келер жылы мәжіліс және мәслихат депутаттарын сайлау басталады. Ел әлеуетін арқалаған құжатта біраз маңызды тұстар айтылды. Мемлекеттік сатып алудың жаңа жүйесі жасалып, әр аймақтың ерекшелігін ескере отырып, қала құрылысының кодексі қабылданбақ. Үкімет жанындағы су кеңесінің жұмысын жандандыруды айрықша тапсырды. Сынсадағы жолдардың сапасына, міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру саласына қадалды. Тиімсіздігі айтылды. Айтпақшы, енді жемқорлардан кәмпескеленген қаржы мектептер салуға бағытталмақ. Бір қолымен бесікті тербетіп, екінші қолымен тірлікті түгендеп отырған келіншектердің декреттік пособиясы бала 1,5 жасқа толғанша төленбек. Ал әйелдердің зейнетке шығу жасы 63-ден 61 жасқа шегерілді. Келер жылы 100 мың жасты жұмыспен қамту міндеті тұр. Және бір жағымды жаңалық, 18 жасқа дейінгі балалардың шотына ұлттық қордың инвестициялық табысынан ақша түсіп отырады. Ол қаржы бала 18 жасқа толғанша алынбайды. Тиісті жасқа келгенде баспана алуға, не болмаса оқу ақысына бағытталмақ. Қаралы қаңтар оқиғасына қатысқандарға ішінара рақымшылық жасалады. Қазалы ауданына қарасты Итеке би кентіндегі нөмірі 170-ші Қазақ орта мектебіне белгілі ғалым, білім беру ісінің құрметті қызметкері Мұстапа Матаевтың есімі берілді. Білім ұясының алдына сыр бойынан шыққан тұңғыш философия ғылымдарының кандидатының еңселі бюсті қойылып, мұражай ашылды. Мұстафа Матайұлы 1933 жылы Қазалы ауданы Майдакөл ауылында дүниеге келген. Ол еңбек жолын Қазалы ауылшаруашылық техникумынан бастаған. Әр жылдары Гоголь атындағы педагогика
Экономика институтының кафедра меңгерушісі, факультет деканы болып қызмет істеген Мұстафа Матаев ұзақ жылдар шәкірт тәрбиелеген білікті ұстаз. Ғылыми педагогикалық жұмыстары ескеріліп, ерен еңбегі үшін төсбелгісі табысталған. Аудан әкімі Мұстафа Матаевтың саналы ғұмырындағы ғылымға қосқан үлесін тілге тиек етті. Білім ордасы үшін тарихи сәтте Мұстафа Матаевтың ұлы мен немересі мектеп ұжымына 100 құнды кітапты сыйға тартты. Мектеп мұражайына ғалымның өмірі мен еңбек жолы, отбасылық өмірін көрсеткен 5 бағыт бойынша мәліметтер жинақталған. Бүгінде білім ошағында 853 оқушы білім алып жатса, 80 оқушы алғаш рет мектеп табалдырығын аттап отыр. Аманат партиясы балаларды мектепке даярлайық акциясын жалғастыруда. Бұл жолы жеке кәсіпкердің демеушілігімен 40 оқушыға көмек көрсетілді. Аталмыш шараға облыстық мәслихат депутаты Бағдаулет Мақашев үлес қосты. Ол жалпы құны 800 мың теңгені құрайтын 40 сертификатта өңірдегі әлеуметтік аз қамтылған және көп балалы отбасы балаларына табыстады. 20 мың теңге көлемінде сертификат иеленген балалар оқуға қажетті құрал-жабдықтарын толықтырды. Кәсіпкер партиялық жоба аясында өзге де қайырымды істерге атсалысып келеді. Жалпы Аманат партиясы облыстық филиалының қолдауымен жаңа оқу жылы қарсаңында 1650 бала көмек алған.